6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Салауға көмектескенің үшін рахмет, Туайлай. Оқасы жоқ, көмектескеніме қуаныштымын. Үйіне барып, жуынып шайынуға асығып тұрған шығарсың. Аа, басқа ешкімді тазалаудың қажеті жоқ па? Екеумізден басқа ешкім қалмаған сияқты. Жалымдағы балшықтарды тезірек жуғым деп тұр. Қап, Әнжел үстін бұлға балда. Тағы қала тұрып, оны жуындырамын ғой дейін. Сүйкімді пони, сүйкімді пони, сүйкімді пони, сүйкімді пони, сені көп күттік. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды төк. Риясыз күлкі, мейірім, шыжүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның, сәніміз ғажайып біздің әніміз бұл. Сүйкімді пони, дос болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Зәулім Қамал. Осында қалып, Әнжелді жуындырғаның үшін рахмет. Меніңше, оның үсті құрғаған сияқты. Мәссаған кеш боп кетіпті. Сен күні бойы жұмыс істеуге міндеттемес едің. Әйтсе де саған ризамын. Солай ғой. Өзім қатты шаршадым. Оған қоса, ертең үлкен құймақ таңғы асының алдында демалуым керек. Сенің де қамалды дайындауың керек екеніне сенімдімін. Жоқ, қамалда бәрі дұрыс. Пинки Пайға құймақ пісіруге көмегім қажет екен біліп қайтайын. Мынау өте әдемі, Пинки Пай. Рахмет! Туайлай түні бойы дәм табуға көмектесті. Мен қайта-қайта дәмді тапқан шығармыз деп ойлап қала бердім. Бірақ ол тағы да пісіруімді талап етті, сосын тағы да-тағы. Кеткісі келмеген сияқты ма? Дәл солай! Әбден тақылған кезде әр түрлі жидектер мен қоспалардан тосынсы әзірледік. Тосынсыйымыз сол қамырдың ішінде өлшеуіш қасығым кетіп қатты. Понелердің бірі ерекше құймақ талат. Түні бойы ұйықтамадыңдар ма? Сол себепті осылай көрінеме? Бөлектеніп отырғандай. Жақсы мықты түсінбейтін болып көрінгім келмейді. Алайда соңғы кездері Туайлайт шамадан тыс көмектесіп жүр, байқадыңдар ма? Сен айтқан соң ойланып қалдым. Маған фермада көмектесті, және жарым түнге дейін жүріп алды. Көшет отыру қызыға 53 шұңқыр қазып тастады, ал керегі 10. Ол дүкенге келіп, күні бойы бағалы тастар тұрған сөренің бәрін ретке келтірді. Күні бойы! Бұл оғаш деп ойламайсыңдар ма? Бір-екі күн бұрын ол менімен 100 рет жарысып, жеңіліп қала берді. Бірақ берілмеді. Ондықтың ең жақсысы, 20-ның ішіндегі ең жақсысы, жүздіктердің жүздігі. Менімен жүрген көңілді екенін білемін, әйтсе де оған жеңілу ыңғайлы болған сияқты. Кетуге қарағанда? Иә. Кім бұлай істейді? Бір нәрседен қашып жүрген пони міне осы. Оянған кезінде неден екенін білетін боламыз. Мен ұттым! А, бұл не құймақ па? Жоқ, мен ұйықтап отырған жоқпын. Туайлайт, бізге ештең айтқын келмей ме? Бізге жасап жатқан жақсылықтарыңды бағалаймыз. Және сені мен уақыт өткізгенді жақсы көреміз. Дегенмен, сен бәлкім бірдеңеден қашқақтап жүрген шығарсың. А, бұл соншалықты байқалама? Мен жай, мәселем нада, бұл ақмақтық екенін білем. Мұна жерден қашып жүрмін. Не? Жалынып сұрайым, мұндай сәулетті қамалдан не үшін қашып жүрсің? Е, қамалда бәрі бар. Төбесі бейік болған соң, өзімді кішкенті сезінем. Жылтыраған жаңа едендері сипағанда суық. Және оның ұзын бос дәліздері бар.
Қамал өте жақсы. Жәй, мұны үйім сияқты сезінбейм. Солақ па? Ол сенікі болу үшін оны жайғана сәндеу керек қой. Бұл қамал зәремді шырат. Қандай үлкен екенін қараңдаршы, неден бастарынды білмейм. Сенің орның әрекет етуімізге рұқсат етуден баста. Біз саған қамалды арманыңдағыда етіп береміз. Ал сен оған дейін пони спаға барасың. Сенің демалып босаң суың қажет. Соңғы рет айнаға қашан қарадың, шашыңа қараш. Мұндай түріңді көрмеппін. Ипа-типа ма? Я, дәл солай деп айтқым келген. Бәлкім маған көмек керек шығар, қамалыма да. Сендердің шамаларың жететіне сенімдімін. Өйткені мені сендерден артық ешкім білмейді. Бұл жерді жаңбырлы күні какао ішкеннен де жайлырақ етеміз. Біз какао ішеміз бе? Яғни, қане безендірейік. Қап, қимақтан құр қалдым ба? Мен жас бала шайықтайым. Мұна салқын биік төбелердің әсерінен. Спайк, сенің осында болғаныңа сондай қуаныштымын. Рас па? Я, Туайлайтты спаға ертіп барасың ба? Тамаша, тырнақтарыма күтім жасауым керек болған. О, дәл қазір ме? Іске кірісейік, атқаратын шаруамыз көп. Біз қол жеткіземіз, жарқыратып қамалды. Аздап жылтыр қосамыз. Осылай, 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 осылай сәндейміз. Алмаға толған жәшіктері үйге жылу береді. Жануарлар мен тотығыстар жалғыз ұратпайды. Осылай, осылай сәндейміз понидің үйін. Конфеттер мен түрлі түсті шарлар сені үйіңде көңілде қарсалар. Суреттерім мен жүлделерім керек болар. Понилер оларды армандайтын шығар. Осылай, осылай, сәндейміз понидің үйін. Жібек перде шілтерленген, жүлде алдым мен бәйгеден. Мерекеде қонақтар келер, тұрма кетпен жай қалсын гүлдер. Мерімді айу құшақтар бізді, қамалды тастармен безендірем. Үйдің төбесін әдемілеп жасаймыз. Бұдан артықты біз мүлде армандамаймыз. Біз қол жеткіземіз, әнімізге қосамыз ханшайымның үйін. Осылай, осылай сәндейміз Туайлайттың үйін. Осылай сәндейміз Туайлайттың үйін. Осылай сәндейміз Туайлайттың үйін. Әлі қыздар, шаруаны керемет атқардық бәріміз бірге. Бәріміз бірге. Бәріміз бірге. Флаттершай, соншама жануарларда келгенің қандай жақсы болды. Мыналар сенің жүлделерің бе? Оларды понилердің ортақ жүлделері ретінде қабылдаймын. Десе де оларда менің атым жазылған. Эпплджек үйдің ішінде қамба жасапты. Жер секілді өте ерекше. Мынау көне көрпе ме? Жоқ, жай ғана ескі. Сенің терезедегі жылтырақ нәрселеріңмен салыстырған да, жылтырақтарың керемет екен. Менің жасырулы конфетти зеңбіректерім туралы ешкім ештеңе демеді. Ой, олар жасырулы еді ғой. Сәлем, қыздар. Тырнақтарым қалай? Ант еттейін. Спайк, Туайлайт екеуін келіп қалдыңдар ма?
Уайымды маңдар оған люкс жал жасауға тапсырыс бердім. Ол тез біте қоймайды. Сымдығай, қамал қорқынышты болып көрінеді. Біреудің бірдене дегені жақсы болды ғой. Өте нашар. Солай ма? Қамал тірі нәрселерден құралған қиқымдар жинағына ұқсай. Келсем, аздап ыбырсып жатыр. Не деп тұрсыңдар? Меніңше бұл жер өте әдемі. Қап, өтіне бұлай істемеңдерші. Терең тыныс алып сабырға келіңдер. Жоқ, ол пердені өз қолыммен тіккем. Қозғалтушы болма. Әй, бәрің тоқтаңдар! Мұна жердің ұбырсып кеткен май? Не істеуіміз керек? Білмейм, бірақ Туайлайт қазір келіп қалуы мүмкін. Егер ол бұрындары қамалдан қашып жүрген болса, енді мұнда аттап баспайтын болады. Қане, достар, бірден істеуіміз қажет. Туайлайт бізге сенім артты. Спайк, Туайлайттың үйге оралуына жол берме. Не істеу керек болса, соны істе. Спайға бар да, оны бөгей тұр. Бірақ қалай? Біз осында тұрамыз ғой. Иә, бәлкім кеш батқанша кідірте тұрарсың. Сен үшін бәріне дайынмын, Рерити. Жарайды, қамалдың ыбырсып кеткенін бәріміз мойындаймыз, дұрыс па? Қане, бәріміз бір-бір әшекейін шығарып тастайық, сосын не болатынын көреміз. Спайк, қайтып келдің бе? Тұрым қалай. Тамаша. Және ең маңыздысы, қамал қандай болған? Тамаша. Үйге тезірек барып көрсем ғой. Тамаша. Яғни жоқ. Яғни, онда баруға мен әлі дайын емеспін. Массажға барайықшы. Мен мұнан жасатуды қатты қалап жүредім. Ыстық тастармен терең тіндік массаж ба? Иә. Қалауың білсін, ал мен дәстүрлі массажды таңдайтын шығармын. Біреу массажға тапсырыс берді ме? Иә! Кішкентай Айдахар, мұны істейік! Оның бұлай істегенін ұнатпаймын. Менімен жүріңіз, ханшайым. Қане, Рерити, әрқайсымыз бір-бір заттан шығардық, ал сен шығармадың. Білем, білем, таңдау жасай алмай тұрмын. Мүмкін, мұнаны шығар. Жоқ, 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 не болса да тек мұнымез. Әлде мұналарды ма? Бірақ, олар бөлмені жарқ етіп тұр, мен оларды ұнатам. Ендеше перделерден құтылайық. Перделер қараңғыламаса, бөлме жарқырақ болар еді. Керегі жоқ, маған оларды ұнайды. Алайда барлығын ұната алмайсың. Сонымен біздің суретімізді алып тастаймыз. Түріміздің қандай екенін онсыз да білеміз. Дегенмен бөлме сонда да ыбырсып тұр ғой. Дұрыс қой, бір-екі сүрет алып тастайым. Тек көмектесу үшін ғана. Понилер, сабырға келіңдер. Қоқыстан арылудың шешімін бірге табатынымызға сенімдімін. Дұрыс айтасың, қымбаттым. Әй, бұлар менің жылы көрпелерім. Бәріміз бірге. Флаттершай, құстарыңа айт, менің шарларымды шоқымасын. Бәлкім, олар конфетти зеңбіректерінен шошулары мүмкін. Зеңбіректерді алып тастауымызға болады. Алайда оларды қайда жасырғаным есімде жоқ. Саған көмектесуіме рұқсат ет. Жоқ, мен саған көмектесем. Егер саған бірінші болып көмектесіп үлгермесем. Кеңесіңе рахмет, Спайк. Мен әбден босаңсыдым. Кел, маған мініп ал. Сені қамалға тез жеткізем. Яғни, күннің кереметін ай. Қайтарда әсем жолмен жүреміз бе десем. Білмейм енді. Кеттік. Массаждан кейін жаяу жүру қан айналымын жақсартады. Рас па? Мұндайды бұрын естімеппін. Бұл жерді қалай сағынып жүрмін десеңші. Оны мен соншама ғажап естеліктер байланысты. Дұрыс айтасың, өте көп. О, Спайк, кешірші. Алтын емен кітапханасынан айырылғанымыз саған дауыр деген шығар. Менде бір ой бар. Қамалымыз сенің дейіне ұқсау үшін қыздар тағы бір нәрселер қоссын. Үстімемін. Рас па? Ой, не істеп жатсың? Мен не істейтінімді таптым. О, жақсы. Ол не? Ол, менің ойымша, төсек. Қамалда жас балаша ұйықтайтыныңды айтып едің ғой. Фу, жас балалардың барлығы жайсыз ұйықтайтынын понилердің бәрі білет, кеттік. Міне,
енді қамалда ескі құсқы нәрсе жоқ. Дұрыс айтасың, бұл қамалда енді ештеңе ыбырсымай. Енді естейміз? Жайсы жаңалық естірткім келмейді, алайда күн батайын деп қалды. Туайлайт бізді саусақтарының ұшында қимылдатпаған деп ойлап қалады ғой. Бұл неге сонша қиын? Біз Туайлайттың жан құрбыларымыз, бізге жеңіл болуға тиіс. Оның өзі де айтты. Үйімді жайлы қыла алатын біреулер болса, ол сендерсіңдер деді. Егер біздің қолымыздан келмесе... Онда Туайлайттың өзін мұңға батыратын қамалда тұруына тура келеді. Мұңды... Вау, Флаттершай! Осылай жаңғырталатыныңды білмеппін. Сүреттерімді алып тастауға рұқсат еткеніме сен алар емеспін. Не істейміз? Не істейміз? Туайлайт келген кезде не істедіңдер, нені өзгерттіңдер дейді. Ал біз болсақ ештеңе дейміз. Ештеңе? Ал ол сендерге сенім артып едім. Дос болғандар осы ма дейді? Сабаңа түс, Пинки. Жай ғана қателігімізді анықтап, соны түзетуіміз керек. Мен қателік жасаған жоқпын. Өз үйімде не істейтін болсам, соны істедім. Бірақ бұл сенің үйің емес, Туайлайттың үйі. Рейнбоудештің жүлделерін сақтайтын үйіме, Рейнбоудеш? Сенікі де жөн. Бәріміз кінәліміз. Туайлайт демес өзімізді қуантқымыз келді. Естеріңді жиыңдар, қыздар. Туайлайтты ойлауымыз қажет. Алтынемен кітапханасында тұрған кезде оған не ұнаушы еді? Барлығы. Кітаптар кітаптардың иісі, кітаптарды реттегендегі сезімі. Естеріңде ме? Дыбыс кемпір қосағын жаттықтырып жүріп, сендер жетеп біте берген кезде кітаптарға соғылғанмын. Ой, сол жақсы кезет. Иә, сен үшін солай шығар. Эпплджек, ол жерде түнеген кезімізде кептеліп қалғанымыз есіңізде ме? Сондай көңілдеді ғой. Барлығының күлталқаны шыққаны естеріңде ме? Тоқта, бұл сұмдық болған. Көп естеліктеріміз бар, сондықтан Алтынемен кітапханасы үй болатын. Дәл солай. Мынау қалай екен? Тым жұмсақ па? Тым қатты ма? Кедір бұдыры көп пе? Керегі досы, осын алам. Әйтеуір таптың ау. Осылай ештеңе таңдамай қоясың ба деп едім. Енді сатушыны тауып алып, сосын үйге барамыз. Керемет ой. Мен... Сен мұны естідің бе? Ол шиқылдайды. Басқасын іздейміз. Жоспарымыз кәспауы мүмкін. Әрине іске асат қымбаттым. Әлден ақ көріп тұрмын. Сендер Флаттершай екеуің осында қалыңдар. Рейнбоудеш, Пинки Пай екеуің менімен жүріңдер. Сауда-саттық жасауға барамыз. Көптеген зат алу шарт емес. Бағалы болуда. Тек болсыншы естеліктеріміз. Олар біздің өмір. Осылай, осылай, сәндейміз Туайлайттың үйін. Осылай, осылай, сәндейміз Туайлайттың үйін. Осылай, сәндейміз Туайлайттың үйін. Сәлем, біз келдік. Қош келдің. О, бұларың маған өте ұнайды. Әу бастағы қалпын сақтап қалу қолдарыңнан келіпті. О, қойшы, мүлде өзгермеген қой. Оның үйге оралуына жол бермеу қаншалықты қиын болғанын білесіңдер ме? Еш қашан жиһаз дүкеніне бармайым. Тоқта, сен мен әдейі үйге жібермедің бе? Жоспарлағаныма қарағанда көбірек жұмыс істедік. Нағыз үй деген сыртқы көрініс емес, ең бастысы ондағы есте қалар естеліктер, солай ма? Сондықтан Панивильге көшіп келгелі бері, естеліктерімізді жиыстыруға шешім қабылдадық. Аспашамдағы шекейлер көңілді кездерімізді еске салады. Мұнда сенің Панивильге келу құрметіне арналған Алтынемен кітапханасындағы сауық кеші. Ал мұнда гала концерттен кейін берекше бәліш жеп отырмыз. Мүмкін ескі естеліктерді есің алсаң, жаңа естеліктерге жол ашқың келетін шығар деп ойладық. Ал ең бастысы Алтынемен ағашының тамырынан жасалған аспашам. Осылайша түп тамырыңды ешқашан ұмытпайсың. Бұл қамалға жетіспегеннің нақ өзі. Және мен қамал туралы жаңа естеліктерге дайынмын. Ендеше, естелік тортымен дәл қазір бастаймыз. Жеті қатар жаңа тосын сый дәмімен.
ол шоколад қиығы немесе ащы бұршақ болуы мүмкін. Ас үйге жүріңдер. Ол жақ бостау, дегенмен үстел мен орындықтар бар. Оу, мұнда не болған? Бұрын бұл жер бос болған. Өз-өзімді ұстай алмай қалдым. Ас үйге әйелдің қолы қажет болды. Шынымды айтайын, мен де өзімді ұстай алмадым. Ас үйіндегі қыстағы шекелері туайлайды. Кітапханадағы Беринг Дудың суреті ілініп тұр. Бөлменде түрлі жануарлардың жұмсақ ойыншықтары бар. Ал мынау не? Ах, Пинкидің конфетті зеңбіректерінің бірі. Не? Оларды бұлай жақсы жасырғаныма кінәлі емеспін. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2023 жыл.